Kazak yerine, Orta Aziya'ya İslam gelgenine 12 asırdan asan vaqt ötdü dep tarixçilar aytıp jatır. Osı 12 asır toğısında bizdin ulamalarımız özümüzdün ədəbiyyat qorxumuzdu barınça İslammen säkestendirdi dep aytuğa tolıq negiz var. Mısalı, jay gana bir misal ретінде айтайын. Mısalı, sakkundar kезінде қайтыс болған кісінің мініп жүрген мінісі көлігі, яғни атын бірге жерлеу рәсімі болған. Қару жарағымен, атымен деген. Бірақ ислам келгеннен кейін бұл әдет ғұрып, исламның негізгі принциптеріне қайшы болғандықтан бұл әдетті ислами түсінікке ыңғайлап өзгертті. Мысалға, қазірде бар бұл кісі қайтыс болған кезде мініп жүрген атын жалын құйрығын күзеп тұл қылып жібереді, оны аттыл дейді. Сол атты көрген кезде бір жыл бойы ол емдерден жайлады, ешкім оған тиіспейді. Ол атты көрген кезде мына аттың иесі қайтыс болған екен ғой деген түсінікте болған. Бір жылдан кейін сол атты сояды, оның етін ас қып елге тамақ қып таратады, сауап нәрсе. Сөйтіп ол атты басынан кезде көзін құртады. Бұл деген сөз сақ кезінде өзінің мініп жүрген атын бірге көму ғұрпының ислам келгеннен кейін оны ұстанатын елдің мұсылмандыққа бет бұруы арқылы жаңағы әдет ғұрыпта исламға қайшы келмейтіндей мағынада ауыстырылды. Міне осы сияқты көптеген әдет ғұрыптар толықтай исламға ауыстырылды. Осының негізінде қазақ халқы 12 ғасырдан бері өзінің салт санасы мен әдет ғұрпын бірге алып келе жатыр. Домбырасын тартады, тұсауын кеседі, қымызын ішеді, бәйгеде атын шаптырады, сонымен қатар намазын оқиды, азанын шақырады. Бүкіл діни рәсімдерді атқарып келе жатыр. Алла тағала бүкіл ұлттарды жер бетіндегі өзіндік бояуымен жаратқан. Мен сендерді әртүрлі тайпа-тайпа қылып жараттым, бір бірлеріңді біліп танисыңдар, бір бірлеріңнен әсерленесіңдер деген мағынада аят бар. Міне осы тұрғыдан алған кезде Алла тағала бәрін бірдей қылып жаратпағандығына қарағанда заман өзгеріп жатыр, адамның өмір сүру ортасы бөлек, қоғам бөлек, уақыт жылжып жатыр, шарттар ауысып жатыр. Міне осы шарттардың негізінде діннің кейбір тармақ мәселелері өзгеруге бейім және рұқсат келген. Ал енді өзгермейтін негізгі принциптер бар, олар сол күйінде қалады, қалғандары соның негізінде соған ыңғайланып өзгере беретін құбылыстар. Ал енді жаңағы сәләфия деп отырған ағым, бұл сол пайғамбарымыз ғасырының заманындағы кейбір аят хадистері сол заманға байланысты айтылған, сол қоғамға айтылған, сол жағдайда айтылған мәселелерді бүгінгі күнімізге алып келіп, сол осылай, бұл былай, пайғамбарымыз заманында болмаған бүкіл нәрселер бидғат деген сияқты дінді шектейді. Былайша айтқан кезде сәләфизм, бұл жаңағы буквализм, ой сананы шектеу формуласы деп отыр. Сәләфизм деген бір түсіну формуласы, дінді түсіну формуласы, дінді шектеу формуласы, ақыл есті шектеу формуласы. Бұл формуланы кім бірінші түсіндіретін болса, сол формула бойынша адам жүруге мәжбүр болады. Аяғын алып келген кезде бүгінгі сәләфизм ортаға шығады.